заманында июнь, июль, август ойларын оқушыларының жәйгі 5-ші қызмет шерегі деп атап үртейділер. Бүнгі болыларының қызмет білен оқша үшілеу тілегі бар ма? Нере үшілі ұлтырмыш қауашырыла? Эфирда тойының ұқтастап шыруы. Исәнімсіз. Хәлі кеш мұқтарым қунақлар, алдайын ғыраған фикірге қарашығызды темел арашыда жеткер аласыз. Яшілге басып келешу өгізіні, қызылға басып келешмеу өгізіні, оқ нейтралитет белгісі. Міне, Марат әфенді, мәғариф идарәсі білубіше мектеп оқушыларын уақытылыша ішке орнаштыруына жетекли. Міне, өзіңіздің ішкенлігіңіз білен таныштырып кетсеңіз, нере үшілі мұны тұрмышқа ашырасыз? Бұл іш біздің ел сайын шәһәр бюджетінен мәғариф идарәсіне 9 миллион 900 мың сум көлемінде ақша бөліп шығарыла. Һәм енді шушы ақшаға біз енді балаларына, оқушыларына, яш өсмірлеріне көпшілік шырақларда өздерінің оқыған мәктеплерінде шушындай төлеулі қызмет көрсету деген келішулер негізінде ішке орналастырабыз енді. Һәм ол әлік қызмет келішулері негізінде закон негізінде шулай қаралады, ләкин бұл шырақта біздің енді 2015 жылда прокуратура тексерулерінен соң мектеп директорларына көрсетмелер берілді. Онда түрлі законға тура келмеген шырақлар көзде тұтылып, шуларына көзетіп, енді андай көрсетмелер берілгеннен соң біз енді шәһәр мәғариф идарәсі боларақ шушындай бір шешу жолын таптық дерек керек. Бұл енді төлеулі қызмет көрсету келішуі деген келішулер түзіліп, оның енді андай келішу түзгенде балалардан нендейдір құяғын әлі тағын әйленіп қайттырбыз, Марат әфенді. Гүлназ ханым, сіз аңлатып кетсеңіз еді, бүгін балалардың жәйгі қызметіне қағылшылы іш һәм мәшғүлілік өзәкілерінде нендей программалар қаралған? Біздің халықтың мәшғүлілік өзәгінде 14 жастан 18 жасқа қадәрлі балиғ болмаған граждандарға уақытлыша ішке орналастыру программасы ұйыстырыла. Бұл программа бойынша яш өсмірлеріне каникулларда жолай оқудан тыш уақытта ішке орналастыруға мүмкін. Оның үшін біз ұйышмалар білен язма келішу түзіле, һәм яш өсмірлеріне бұл ұйышмаларға ішке жіберебіз. Бұл келішу бойынша яш өсмірлеріні ішке орнаштырғанда яш өсмірлерге мәдді ердем көрсетілі. Аның көлемі 1275 сум бүгінгі күнде қаралған. Ұл балаларына нендей ұйышмалар қабыл етесің? Нендей ұйышмаларға орнаштыра алалар? Қазан шәһәрінде біздің білен 2017 жыл нәтижелері білен шағыштырғанда, шағыштырсақ 2018 жылда ол Горвадзеленхоз біздің бектіліп балаларын ішке орнаштыралар, алар территорияларыны яшілендіру, зікілендіру ішілерін башқаралар. Шулай оқ Рубин футбол клубы да біздің білен бектілі қыз әлімтеді ішілі. 146 номерлі мәктеп, НКЦ Қазан ұйышмасы, ғам шында ұйышмалар алар көп Қазан шахарында. Енді құрметті қонақлар, бүгін әр бір жерде мына қойларға, балаларға келерге керек сөйлей башладылар. Еңілік құқықы негізлерден баштылар. Неше жасқа жеткен кісілер, олар білен жек. Нендей құқықы негізлер бар балаларға 18 жасқа қадар ішке орнаштыруға? Принциптер деп айтарым мен, балаларына, бәлек болмаған балаларына ішке орнаштыру уақытында ең түп принциптерінің бірісі болып тұра, оның жасы, жасы жеткен ме? Тіге екі бұл ішіні басқарға, һәм оңға беріле тұрған ол ішлерге тиешілі ішінің іш шартлары. Ол яшына келген вақытта біз өзіміз білеміз, енді 18 яш толғаннан соң чеклеуші сіз қызмет келушілері тізеді, тілса қайдашты яла, 16 яштан да бұл чеклеулер бік аз, 16 яшлікілер білен бік көп ішілер бойынша оларын ішкаларға бола. Ләкен онда да іс қалындырға тиеш, оларының іші сәлеметлікке зиян кетерлік болмасылығы. Хәм 14 яштан енді чекленілген, мұнда ата-ананың рұқсаты білен, һәм бары тек бік ауыр болмаған, сәлеметлікке зиян кетірмей тұрған, тұрмыш үшін қорқыныш болмаған өлкелердегіне. Әйінде түрлі ижады ұйышмаларда, кино, театр, концерт, программалар бе іші тұрған ұйышмаларда, бұл балалар енді чекілеусісіз рәуіште кішкене балаларда қабыл етілген, онда
опека деп айтабыз, органы опека, карап турушу органы опека, опека ишмаларынын уруксаты керек, ата-аналарынын уруксаты менен бирге. Мына бу шулай үтөлөргө тийиш, һәм кутулгусуз үтөлөргө тийиш. Һәм инде иш шартлары айтабыздын, ул балаларынын хизмет шартлары аларынын турмушуна һәм саламаттыгына коркунучсуздук. Әле біз құқы яқларға тұқта бұзыр бізді байдапа. Ол жерлігінде әміне бұнышық ұйыштырылған дәнес әфенді. Әйтіп кетсек үзейді шәрден нық ойырлама. Болларының мұна этика қойдыр барасылар келе, еңілік қойда баралар. Ең популяр ол. 2017 жыл үш нәтижелері бойынша біз 800 баланы үшіттік. 168 ұйышмада. Біздің 2011 жылдан берлі Сабар районында 100% қар бір мәктеп баласы. Әгер дәнің сәлеметлігі яғынан зарар келмей екен. 100%? 11 жылдан берлі. Собалар бұлдыра, 100%. Үшілер жәге каникул күндерінде бір ой болса дағын ұйышма предприятияларды. Менің зұр рахметтесі келі біздің муниципал район жетекшісі Рейс Нұрғалиевке, қызмет тәрбиесіне, балаларының қызметіне зұр ықтибар беріп, һәм райондағы болған ұйышма предприятияларымен сөйлесіп, әлімтәді болып, ол бағаларға жәйгі елкіндеріне көвоты болдыр үстінде үшлейбіз. Үш бара бірнеше етаптан біз яңайылға шығуға мәғариф бөлігі білен ашықлыйбіз. Неше бала біздің бұл программы негізінде үш көріні ұшала. Екіншісі біздің исполкомда башқарма комитеті бар иқтисад һәм территориал үсеш бөлігі. Олар предприятиялар бойлап организацияларға біздің берәлер квоталарын бағаларын үш көріні ұштыру бойынша. Үшінші этапта біз үш көрінаштырының ішкәлікләрі қам келуші түзі бойынша өткері біз үш рашу, үш бүрішілер қам мәктепті директорының басарлары білен, шынки олар көрейірдетелер бұл үшіні түрудан түрі. Біздің үш ой бойына бағаларына келуші негізінде әшіретіп, қам соңғы этап болып, қызмет хақын уақытында түйлеу, қаманы контролда тұтыра. Міне, сіз енді оңлатып ұздығыз, райондарда нешек ұйыштырылар, міне, ауылларда нешек ұйыштырылар? Бүгінгі сүйкенде бағалар бектіліп, ұндыр табағында шейлер. ұндыр табағында енді ұңғыш қойтқаннан соңын ашыларына, оңыншы пішен әзірлеуді шейлер бағалар. Бүгінгі сүйкенде район үзәкләрін қам ауылларына ешіліндіру бойынша зұр программалар бар, шешек үстірі, оларға су себе бойынша шейлер. Шолай бағаларымыз бектіліп, бүгінгі сүйкенде біздің шәқси шымакарлар үстірелер, яшылша желек жемеш, оларға бұлышалар. 168 организация бүгінгі сүйкенде бағаларымен шәкеттілік білдірген екен, енді ол зұрсан, һәм олар мұның жауаплылығын тойып ішілер бүгінгі сүйкенде. Әміне орта ма кеми ма, құрметлі жәмәғат, ішілерге әтілеуші бағаларының соны? Һәм нәрсе білен бейлі, әтенілерінің қорашын ішік. Бүтін әтені де, мәселен, шылуға әтік үндірта бағын алсақ, онда бағаларын тузанға жіберіге атылып тұрмайдыр бәлкі бүгінгі күнде, әмелікі уақытта үндір традицияды. Түгіл ұндыр табағанды жәді. Ол ауыл қожалығының ең шымды құрқыныш тармақларының бірсі деп әйтекмейінді, орны деп әйтекмейінді, анда көп мүгіне балаларының совет уақытында, қатта қазіргі уақытта түгіл иқтиварсыз уақыт деп әйтекмейінді. Ол уақытта да қолылары бармақлары үзілу жетерлік бұлайды. Біздің класташ қорқынысызыз қағидаларын өтеу бойынша инструктор өткерілі, оларға кейін берілі. Шолай бұларының қарбір балаға, қарбір ұйышмада жауаплы жетекші білгіләне. Шоңа көрі, бала бұй ұйышмада нәрсені ішілей ала, нәрсені ішілей алмай, сразу олдан әйтіп құйылы. Біздің шырда әлі... 16 яшіліклеріне оласыздыр. 14-16 яшілік, 16-18 яшіліклер ішілер. Бітілі 40 есі баларына үшке қабыл етерге ғафу етігіз дөғам етер. Сіз үшке қабыл етерге ярам едеп әйтіп те болмай тұрғандыр. Сіз әйткенше, анын түрлі орны бар деп әйтесі сіз. Лекен шулай да, бұ балаларыны үшке алған вақытта үш берушілерінің оны аңылатып күна, оларыны құрқынышсыздықтан сақлап қалу мүмкін түгіл. Шуңа көрі ұлы күшілерінің қорап көзетіп тұру бік зұр ұлымында. Әкім кіміне жауап бері аның құрқынышсыздығы үшін? Жетекші, жетекші. Жетекші жауап бері. Үш ұрында, үш ұрының құрқынышсыздығы үшін, ол ұлылар үшін де шулай, ұлы балалар, яшөсмірлер үшін де шулай. Ә балалар һәм яшөсмірлер түрінде барғанда ол 10 мәртебе жауаплылық артығырақ деп әйтейік. Мен 10 мәртебе деп статиясы білен әйтмеймін, оның мәддесі білен әйтмеймін. Бәлкі әхлақи яқтан да, законны башқарушы кішілер яғынан да бик зор иқтибар етіліп, бик зор жауапқа тарту мүмкінлігі бар. Шуңа көрі қабат-қабат бұл турда ойларға, балаларына алмай қалырға ярамай әлбәтті, алырға, ләкин
Үзет шекте атырақ. Біз нәу құқой негізлер? Сағат шеклеу де бар балаларда. Айдыңыздар, сағат шеклеу, балалар неше еште, неше ешке қадар, хам көп мұ уақыт ішлерге тиешек. Емін тұрда сілешу, біздің дауам етір біз рекламыдан сын, бізден айырылмағыз. Татарстан Яң ғасыр каналында тойоңы нұқтас тапшыру. Біз дауам етебіз. Реклама кетірі алдынан біз сағат шеклеуіне келіп жеттік. Балалар үшін неше еште, неше ешке қадар ненде сағат шеклеулері қоралған барды? Анда енді 14 еште, 16 еште қадар болған балаларының үш сағатлары күніне 4 сағаттен болса, 16-дан 18 еште қадар болғанларынықы 6 сағатке қадар қоралы. Хәм енді шол сағатлардан міне қорқыныш қызлық қағидаларынан тұш, шушы қағидаларда бір реттен күзде тұтыларға тиеш. Әмінде балалар, біздің Қазан шәһәрінде енді ол мәктеплерде орнаштырылған шушы мен әйткен келушілер негізінде ішлеуші балаларынықы біздің кебетінде 3 сағат һәм 5 сағат деп қаралған. 3 сағат һәм 5 сағат. Закон негізінде ол 4 һәм 6 болса, біздің мектеплердегілер 3 һәм 5 деп қалады. Әгер де Зүбейді апа, мәселен, көбірек ішлетселерге, баланың өзінің тілегі болса, зағырақ ішлерге? Ол ең зор қызмет түріндегі законларына, еш өсмірлерінің құқығын ең зор бұзу болып саналы. Оның үшін зор жауаптылық қаралған. Әм әйтіп ұзара керек, төлеу мәселесіне келген вақытта да оларға әлбәтті өзілері қазіргі қызмет законары кодексі бойынша оларының шол пропорционал ішілеген вақытына ғана төлейлер. Әм ұл мәддеде әйтілген қызмет кодексінің іш беруші өзі тіліп, оны ұлыларға төлеген шекілді төлерге мүмкін деген. Әлекегі вақытта, советлар вақытында қарағанда, олайтып қызмет қанғы төлегенде анды шеклеу, хан бар іш берушіге әгіне қалдыру, оның еркіне әгіне қалдыру еу еді. Міне бұл шырақта мен көп вақыт ойлау отырам, бұл мейден бір түрлі дискриминация шекілді әйінде бағаларға қарат әлбетті іш қақы біле оларыны ондай хәлге қойып үйікте дұрыс түгілдер, ләкен закон бар. Ким, ең ким деген қызмет қақы бар бізді? Ең кимен оның тілі яғына шығарғаны, маңызың кімді білейінді оның ғана шығарғаны? Балалар ұрта шек құмалыз. 14 яшта 16 яшқа қадар оған балаларының 1 сағат 144 сұндан бара, 16 яштан 18 яшқа қадар болғандарынықы 98 сұндан бара. Біздің бұл шәхір Бұл шеке түстіруші балаға да, сусимуші балаға да... Бұл барса да тегіз бейе? Бұл бейінім әйткенім, шәхәр бюджетінден 9 миллион 900 мүн сум қараған ақшаға, мен шошындай, бұл мәктеплерде ұйыштыратылған іш. Лекен ұйышмаларға ұрнашқан балалар, олар енді аңсы айырым не білен бара, ұйышмалар өздері аларға нендейдір бір, Әз қызметке қақын білгілей, ләкен ол әлігіде баяғы түбен, ең түбен минимал қызмет қақынан түбен болмасқа дейш. Хәм келі шу негізінде әшіленділі, әшілай бәр? Біздің шуға үстіп, федерал программ бойынша, мұна оларға 1275 сум көлемінде тағын үстіме премия формасында түлені. Үстіме мәдді ердем көрсетілі, әгер де еш өсмірлер қалықтың мәшғүрлік өзегі аша ішке орнашса. Ол мені үш қақына істеме мәді. Жәмәғәт, бізді тыңлаушыларға да ұнасызылық үзі келе, бары тек сіздің үші үш ғам мәшғүлі күзегі оша үшке орнашқан үшірақта, балаларға істеме мін 275 сум. 275 сум ақша істеле, бұл бетінде ақша түгіл бәйіртін қарағанда. Үш беруші түгіл. Бұл бар тек үш ғам мәшғүлі түрінде сіз барағанда. Сіз орадашы үш Үйешмір бізге мұражағат еткеш, біз үйешма білен келешу түзі біз, яйсе бізге үйешма мұражағат еті. Сіз орадаршы аңлашылды, біне біз әліге қадар сілештік құрметлі жемағат біздің балалар хақында, бұ мәктеп балалары түрлі ештегі, студентлар түрінде біз әліге сілешмедік. Зіле бұңғы күнде студентлардың қызметі нешек үйештірілған жей күнлерінде, әм сізде орталар мы, тілеушілер, кемейлер мы, елқаулар орта мы, тұршылар Әлбәтті енді студентлар арасында да әшілерге тілеушілер саны елдан ел орта. Орта елдан. Орта. 17-ші ел нәтижелері білен шағыштырғанда әйді біне біздің 10 мүмін артық студент орнашқан еді. Бұ елда енді бұ сан кемі мәс деп көтілі, әм тағы да ортып кетір деп көті біз. Біздің студентларымыз түрлі өлкелерді Татарстанда, Россияның түрлі түбәклерінде жеге елларын бек файдалы өткерелер. Алар енді біздің әйдаманлар да болып ішілер, сервис отрядлары да бар, энергетикада, түзіліш отрядлары да, балық таши старталар. Шулай оғынды қызмет қақына келгенде де, қызмет қақылары да бігейбәт
урташа хизмат хакы алалар. Биге ибет эдегиз инде биз бүгүн инде ошкон шыксылашабызкен биге ибет күпме де минималь күпме студенттер үчүн. Албетте инде хизмат хакы биздин кой саатырат калагыңга карап тура. Мисалы инде ул эйдемандарда 7-8 миң болса инде түзүлүш атрядларында 30-35, проводниклар атрядлары 20-25, шулай ук инде балык тутууга карап 100 миң газар жеткен хизмат хаклары да бар. 100 миңге кадар. Сахалинга баралар. Юл шығынларын кім көтере бұл шырақта? Студенттер өзлері ме? Олар енді мына шул келісу негізінде бүтін көрсетілген пунктларында өтеселер, ұйышма көтере. Зиля, мына сен яғына 100 мың деген сөзіне айтып ұздың. Емі қазір біздің студенттер мұнан соң құлақларын тұрып айтырға мүмкіндер. Қоя барырға 100 мүнге ішілер үшін қоя мүрежаға айтырға мүмкіндер алар. Біз енді мына студенттер қызмет атыратлары Туқай орамы 58-ші үйірт, 312-ші офиста отырабыз. Сізге төлеулі бөлікте оқығандарда келіп мұражағат ете ала ма? Әлбәтте, әлбәтте. Студент төлеулі бөлікте оқыса да ярай, енді ол бюджет формасында оқыса да ярай. Мына біздің енді әйдеманнар алар курслар өтелер, аларның курслары енді тәмамланды. Біз енді әйдеманнарымызды қазір Краснодар өлкесіне, шулай ұғы енді Қырымға ұзатабыз. Әлі іште елі да барсы бірге үйіштіріла, демек, тілеушілер үшін ел қау болмаса, іште бұла. Шит иллерді нешік үйіштіріла екен әлігі іш, әйді ғызәлі қорабызыға нәрді өмітірбіз. Америка Құшма штатларында өсмірлерінің жәйгі ішке шығуы мүмкінліклері бар. Мұның үшін закон бойынша 14 ештен алар ішке шыға бұла, ләкен вақыт сағаты әзірек бұла, 18 сағат мәктептен соң эшләргә рөхсәте бар, һәм дә җәйге вакытта 40 сәгать кына эшләй алалар. Шулай итеп, балалар, теләге булган балалар мәктептән башта ризалык алырга тиешләр. Минем балам да менә 15 яшьтән үк лимонад сатырга чыкты, аннан соң бала карап, җыештырып шундай эшләргә чыгып эшләде җәйкелекле. Минемчә, монда бик нык мөһиме һәрбер эш хөрмәт ителә. Монда менә син пошырак эш эшлисең дип рәнҗетмиләр, җиңел эш эшлисең дип сен белән сөйләшмибез, дуслашмибез дип андый нәрсә юк монда. Хизмәтнең престижы турында сез барайым, Лилияханы ничек уйлыйсыз? Бу көндә барлык балалар да Сибирьгә тотып эшләргә чыгырга әзерме? Инде менә ул престижлыкка карау бармы? Я булмаса, чагыштырып әйтсәгендә безнең видеодагы. Менә безнең балалар әле безнекеләр дә, туганнар да әле яшь үсмерләр һәм малайлар күпчелек. Ә малайлар алар Сибирьгә тотып, балта тотып аңа карамыйлар. Алар өчен престиж мөһим түгел, алар өчен хезмәт хакы күпме булуы мөһим. Һәм әзерәк алар авыррак эшләргә тәриза. Ә менә кызларга килгәндә, кызлар әлбәттә алар әзерәк матурак киенеп, матурак эшләрне сайлыйлар. Аларга инде хезмәт хакы бик югары булуы мөһим түгел, аларга әзерәк җиңелрәк шундый киезрәк эш кирәк. Шундый бер бар. Үзләренә һәм әтиәниләрнең колагына кирип карарга тиешлидер ди бер мәсьәләне тагын әйтәсе килә. Менә монда чит илдә турында сөйләдем, лимонад саталар, тегене саталар, моны саталар. Балаларны карашалар диде. Әйе, бала карашалар. Сату эшенә килеп тыгылдык. Сату эшенә дә алырга мөмкинләр яшәт булмаганнарны. Ләкин ата-ана да яшь үсмерләр үзләре дә бала чагыда белергә тиеш. Аларны эшкә алган вакытта материал җаваплылык турында алардан килешү төзергә тиеш түгел. Бу законсыз. Аларның эш вакытында чыккан җитмәүчелекне яки теге яки бу зыянны түләтә алмыйлар. Статистик мәгълүматларгә караганда 2018 елда җәйге чорда бәлиг булмагандарны эшкә урнаштыру максатына Татарстан бюджетыннан 26 миллионнан артык акча бирелү каралган һәм әлеге программа буенча 20500 яшь үсмерне эшкә урнаштырырга планлаштырыла. Хәзер менә шушы 20500 яшь үсмер өчен файдалы мәгълүматны әзерләп әйтеп китсәгез, Зөбәйдә ханым, нинди документларны исәпләп торырга тиешләр? Ата-ана баласын урнаштырырга теле икән. Ата-ана иң беренче баланы эшкә урнаштырырга теле икән, медицина комиссиясының нәтиҗәсе булырга тиеш. Ә мәшгульлек үзәгендә менә Гөлназ ханым әйтеп китсәгез. Мәшгульлек үзәгенә килгәндә алар безгә паспорт белән киләләр яшь үсмерләр. Ә оешма инде бөтен таләпләргә туры китереп, алар яшь үсмерне эшкә кабул итәргә тиешләр. Аларның алардан гариза алырга тиешләр. Шулай ук аларның хезмәт кенәгәсе булырга тиеш һәм боерык.
Ишке кабул итү буйрыгы булырга тиеш ишмаларда. Һәм медицина нәтиҗәсе. Һәм аны әйтергә кирәк, тагын яшкә килеп кылабыз. Кайсы вакытта ата-ананың үзенең язма рөхсәте кирәк. Шунда сорарга тиешләр. Данис әфәндем, менә сез балаларны шулай эшкә җибәргән вакытта күзәтеп барасызмы аның нәрсә эшләвен, ничек бара? Я булмаса, бу башында гына килешә төсәдегез, калганы аның намусында дип җибәрәсезме? Калганы аның намусында дип булмый, без эш бирүчеләр белән Тегезелентеде без бит инде бүгенге сөкендә эш мәшгульлек бүлеге эшләргә теләүче балалар белән эш бирүчеләр арасындагы элемтәне алып бара торган кешеләр. Һәм безнең хезмәткәрләр дигән бу әйбер контрольдә, и контрольдә нәрсә, чөнки балалар хезмәте һәр вакытта зур җаваплылык, и эш бирүче дигән моны үзенә табыш алу ягыннан гына түгел, менә безнең районда шулай куелган, бу беренче чиратта балага хезмәт тәрбиясе бирү ягыннан карарга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки баланы эшләтү предприятие, организация өчен экономик яктан ул файдалы әйбер түгел. Аңа барып үтүләргә кирәк минималь хезмәт хакын. Аның эш сәгате ким, аңа авыр эшләтергә ярамый. Шуңа күрә без бу кысалардан чыгып, предприятиенең экономик хәлен яхшырта алмыйбыз. Шуңа күрә беренче чиратта баланы хезмәт тәрбиясе бирү, аны олы тормыш юлына әзерләү монда күз алдында тора дип әйтәсе килә минем. Шуны истә тотып та инде элеккеге хезмәт законнары нигезендә советлар вакытында һәрбер оешмага мәҗбүри рәвештә фәләнчә яшүсмерне эшкә урнаштырырга дигән саннар җиткерелә иде. Бүген бармы андый бер, Марат әфәнде? Я булмаса яшел мәшгуль үзәгенә карыйм. Андый күрсәтмәләр юк. Әмма гарифшәсе дә андый күрсәтмәләр бирә алмый оешмаларга. Һәм инде менә ул сәламәтлек белешмәләре мәсьәләсенә килгәндә дә шундай бер проблема барганда безнең инде балалар булай да мәктәпләргә сәламәтлек белешмәләре белән киләләр бит инде. Ләкин эшкә урнашканда алардан тагын таләп ителә яңадан менә эшкә урнашу формасы буенча ул комиссияне үтәргә һәм инде аларга менә психиатр һәм наркологларны узганда өстәмә акча түләп узу шартлары бар. Менә ул мәсьәләләргә килгәндә безнең инде ул оешмаларда бәлки аларның хезмәт хаклары югары булу белән ябыла торгандыр. Ләкин менә мәктәпләрдә инде хезмәт итүче балаларның менә шушындый шартларны үтәүләре бераз авыррак һәм ул чыгымнар эшсез түгел, шулай ук аңлашыла. Тагын түгел, бала исәбеннән түгел, законның үзендә турыдан туры каралган эш бирүче исәбеннән үткәрелгән. Эш бирүче үзе моны түләргә тиеш, димәк, бу шулай ук файдалы киңәш безнең тамашачыларыбыз өчен. Ә менә бер сорау калды. Сез менә мәгариф идарәсе белән мәшгуль үзәге без аерым-аерым белдек. Ә нинди дә булса бәйләнеш бармы? Мәсәлән, балалар өчен алар аерым-аерым сезгә килергә тиешме? Булмаса ниндидер бәлки сайт бардыр, ничек эш ителә? Аерым-аерым килергә тиешләрме алар? Әйтәсен. Аерым-аерым килергә тиеш. Безнең инде шулай ук бергә бердәм хезмәтебез бар. Алар безнең шушы ук мәктәптә оештырылган балаларга, аларны без шушы мәшгульлек хезмәте аркылы уздырган очракта, аларга да шушындый ук 1275 сум күләмендәге акча каралган. Һәм әлбәттә алар безнең белән ул юнәлештә хезмәттәшлек итәләр. Нәкъ шулай бары тик ике бер ни бар сез үзара бәйләнештә түгел аерым-аерым әмма юнәлеш бер үк булып чыга шулай бит. Менә әгәр дә оешма рәсми рәвештә мәсәлән алырга теләми икән, менә бүген безнең караучылар арасында да бәлки андый кешеләр бардыр, менә шундый әсенә уй кирип чыккан кешеләр. Аларга моның өчен нинди жаза каралган? Яшүсмерләрне яки балык булмаганнарны эшкә алмаган өчен андый турдан туры күрсәтмәсе юк законның. Чөнки ул бары тик йөкле хатыннарга карата гына каралган андый законның ул эш инде. Бу закон бузу булырга мөмкинме? Закон әгәр дә бу мәсьәлә буенча мөрәҗәгать итәргә була, менә шушы оешмаларга, идарәгә мөрәҗәгать итәргә була, мәгариф идарәсенә мөрәҗәгать итәргә була. Һәм безнең прокуратура бар, бәлек булмаганнар белән эш итәргән бүлеге бар аның. Әгәр дә аның эшләтү мөмкинлеге бар икән, ул аңа шартлар тудыра ала икән, әлбәттә сөйләшүләр, килешүләр нигезендә кабул итә инде. Берәүнең дә рәсми оешмалар белән бер бизнесменның да эшкуарның да алар белән бер нинди дә андый конфликтка керәсе килмәс, әлбәттә. Ләкин турыдан туры аның оешмасына, аның эшенә туры килмәгән бала чаганы эшкә көчләп алдыру, яшәтүнән алдыру мөмкин нәрсә дип санамыйм мин шәхсен. Балаларны беркем дә инде испатлый алмый. Ул оешмага бу бала эшли ала дип, яки аларга туры килә аның хезмәт шартлары дип. Ул һәр вакытта үзенең
позициясын испатлай ала. Менің туры келмейді. Менің шартларым оңай түгел деп айтты. Мында біз қар уақыт, міне, біздің тапшыруларда қызмет законлары туралы сөйлесеміз. Біз қызмет инспекциясы өкілдері жоқ. Олар не ішіндер көрмейді миналарына. Оларға мүрәжәғат етуге мүмкін. Демек, шулар қызмет инспекциясы өкілдеріне мүрәжәғат етуге мүмкін. Оман алғанда балаларына жей уақытында, жейгі жолда ішке орнаштырған уақытта, ішке орнаштырушылар ішінде, ата-ана ішінде нәрсе тойын нұқтасы болуға тиіс дейсіз әфендісінің пікірінше? Менің ойымша, бірінші ширатта ғойладағы қызмет тәрбиесі. Менің ойлауымша, законларының тайтылысыз өтеліші һәм баланың сәләмәтлігі, аның ғұмірінің қорқынышсызлығы. Әлігі кеңешлерінің қиыштықсіз біздің тануашашыларымыз да ешіттір һәм ойланыр деген тілекте. Сау болашабыз, есен емен болығыз.